Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанға ресми сапармен келген Қырғызстан президенті Садыр Жапаровты ақордада күтіп алды. Көрші ел президентінің сапарына орай салтанатты рәсімдер залында құрмет қарауылы сап түзеп, оның бастығы мемлекет басшысы мен мәртебелі мейманға рапорт берді. Осыдан кейін президент оркестрі екі елдің әнұранын орындады, Қасым Жомарт Тоқаев пен Садыр Жапаров бір-біріне ресми делегация мүшелерін таныстырды. Салтанатты рәсімнен кейін Қазақстан мен Қырғызстан президенттері шағын құрамдағы кездесу өткізді. Келіссөз барысында мемлекет басшысы қиын-қыстау кезде гуманитарлық көмек көрсеткені үшін Қырғызстан президентіне және барша қырғыз халқына алғыс айтты. Сапар аясында бүгін жоғары деңгейде екі жақты келіссөз жүргізіледі және бірқатар маңызды құжатқа қол қойылады деп жоспарланып отыр.